Көңіл күйлеріңіз қалай? Хобби дегеніміз не? Бүгінгі кездесуіміздің тақырыбы осындай болмақ. Қаншама сүйікті істеріңіз болса да, кей уақытта оны жүзеге асыруға уақытыңыз болмайды. Басқа да себептер туындайды. Олай болса, бүгінгі таңда осындай керемет туындаған бос уақытты қалай тиімді пайдалануға болады? Бірге көрейік, сіздермен бірге Бөрлі колледжінің дарынды студенттері. Мен бөлек Нұргүл, елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты үйде бос уақытымды тиімді өткізіп, үй мүшелеріне осындай маскалар тігіп жатырмын. Мен Жармақ Асқар, Бөрлі колледжінің 2-ші курс студентімін. Мен карантин кезінде уақытымды босқа өткізбей, үйде спортпен шұғылданамын. Және сіздерге де спортпен шұғылдануға кеңес беремін. Всем привет, меня зовут Николь Сергей, я участник группы 3 ПНГ Берлинского колледжа. Я люблю заниматься рыбалкой, так как по связи карантина нам нельзя уходить на улицу. Я стал заниматься рисованием, так что я вам показал свои прекрасные рисунки. Желаю всем здоровья, сидите дома, соблюдайте меры безопасности, не уходите после утра. Всем пока.